Қазақстан Ташкент облысында ең ірі көлік-логистикалық орталық салады. Жоба операторы отандық PTC холдинг компаниясы. Жүк терминалы Қытайдан жеткізілетін тауар ағыны мен Орталық Азияның транзиттік әлеуетін арттырады. Құрылыс президенттің Өзбекстанға мемлекеттік сапары кезінде басталды. Жобаның алғашқы кезеңі 2026 жылы іске қосылады. Мультимодальды терминал құрылысын екі елдің президенттері ресми түрде бастап берді. Жобаға бірінші кезеңде 70 миллион доллар қаржы бөлін. Ташкент іргесінен келешекте Қытай, Корея, Пакистан, Иран, ТМД және Балтық елдеріне тауар жеткізу мүмкіндігі туады. Кері бағытта да сауда керуені жүреді. Нам очень важно иметь такой зарубежный, который отвечает... Өзбекстанда А-санатты логистикалық терминалдың салынатын өте маңызды. Оның Ташкент облысында бой көтеріп жатқаны біз үшін тіпті мол мүмкіндік береді. Себебі өңіріміз Қазақстан және Тәжікстанмен шектеседі. Оңтүстікте халқы тығыз қоныстанған уәлеуеттер де бар. Арада заманауи жүк тасымалы қалыптасады. PTC холдинг осы жоба арқылы трансұлттық компанияға айналуды көздеп отыр. Бұған дейін Қазақстанның ішке инфрақұрылымдық жобаларын жүзеге асырып келді. Ал Өзбекстан жаңа нарық, көршімізде бұрын соңды мұндай терминал болмаған. Сегодня очень большой товарооборот есть между Казахстаном и Узбекистаном. Есть между Өзбекстан, Қазақстан мен тауар айналымын арттырып келеді. Қытаймен де алыс-берісі көбейген. Көлік ағынын заманауи үлгіде реттейтін боламыз. Бұл жерде автомобиль және вагонмен де тауар жеткізіліп, келесі нүктеге жіберіледі. Жоба аясында 38 шақырым темір жол салынады. Құрылыс кезінде 1000-нан аса адам еңбекпен қамтылып, кейін тұрақты жұмыс орындары ашылады. Терминалда 11 мың контейнері қабылданып, түрлі температурада тауар сақтайтын қоймалар болады. Орталық 2026 жылы іске қосылады. Оған құйылатын жалпы қазақстандық инвестиция 300 миллион долларға дейін жетеді. Рауан Мыңбаев, Хабар 24, Өзбекстаннан.